Саламатсыздар құрметті көрермендер, үшінші сеп, сегізінші сынып алгебра атамұра баспасы. Өрнекті шамдандар делінген. Бірінші шығайық. Минус 0,14. Х квадрат, игр, көбітілген. Минус 10, х, игр квадрат. Бірінші таңбасын анықтайық. Екі теріс сан көбінесе оңсан болады. Және көбітудің орын ауыстырмалық термилік қасиеттерін пайдаланып 0,14 оңды бойынша береміз. Және негіздері бір дәрежелерді көбейтсек болады. Х квадратты көбейтеміз х-қа. Және y-ді y квадратты көбейтеміз. Нөлкенің тұрттың көбітсек өтіржетті 4 болады. Негіздері бірдей. Егер дәреже жазылмаса, бір дәреже бар деп ойлаймыз. 2-ке 1-ді қосамыз. Х-ті 3 дәрежесі болады. Және y-тен негіздері бірдей дәреже. Негіздері бірдей дәреже көптің дәреже көрсеткіштері қосылады. 2-ке 1-ді қосамыз. 3 дәреже болады. Сонымен нәтижеміз 4х куб көбітілген y куб. Екіншісін шығарып көрейік. Минус 0,2. А куб 14 дәрежесі, көбейтілген 5. А квадрат 13 дәрежесі. Таңбасын анықтаймыз. 2 бөлмешінің көбінесі. Минус пен плюс минус болады. Оша көйтші өзікті болады, 5-ті 0,2 көйтсек 1 болады. Және алын 3 дәрежесіне, алын 2 дәрежесіне көйтеміз. Және көйтеміз 0,4 дәрежесіне, алын 3 дәрежесіне. 1-ді жазбай қойсақ болады, өйткен санды 1-ге өйтсек, сөмес саты алдын алын үстің басын жазайық. Негіздері 1-де 3-ке 2-ні қосамыз, А-ның 5 дәрежесі болады. Онда бұның 7 дәрежесі болады. Тағы 1-2-ін шығарып көрсетейін. Үшіншісін 0,225 x-2 дәрежесі y-1 дәрежесі және осы минус 3 дәрежеге шығарып өрді. Онда 0,225-ті жай бөлшек қайландырсақ бізде 0,225 дегеніміз 125 қысқартсақ 4-тен 1. 4 дегеніміз 2-нің 2 дәрежесі. Енді осын 2-нің минус 2 дәрежесі деп жазсақ болады. Демек біз 0,225-тің орнына барып 2-нің минус 2 дәрежесі деп жазсақ болады. Сонымен 0,225-тің орнына 2-нің минус 2 дәрежесі деп қойсақ болады. Х-тің минус 2 дәрежесі, y-ке минус 1 дәрежесі. Дәрежені дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіштер көбейтіледі. 2-нің минус 2-ні минус 3-ке көбейтсек, 2-ні де теріс сан 6 дәрежесі болады. Және минус 2-ні минус 3-ке көбейтсек, тағы x-тің 6 дәрежесі болады. Минус 1-ді минус 3-ке көбейтсек, y-тің 3 дәрежесі болады. 2-нің 6 дәрежесі деген сөз, 2-нің өз-өзін 6 рет көбейтейік. 1-еу, 2-еу, 3-еу. Мына жерде 8 шығады.
мына жерде де 8 шығып кет, 8 де 8 бөлшек 64 демек. 64 x'ın 6 derece, Sievert'ın 3 derecesi. Sonunda daha dördüncüsünü de şart vereyim. X minus 3 derecesi. Kuyruğunun 14 derecesi. Koca kuyruğundan 6 ama minus 2 derecesi şart verdik kuyruğunu. X minus 2 derecesi. A'nın 3 derecesi. 1300 derece çağırıyoruz. Sonra bir yolla yazıp alayık. 16 degen söz 2000 bizde 4 derecesi. Yani minus tanımını yazıp birsek boladı. Sonra 16 degen 2000 4 derecesi. Yani 2000 minus 4 derecesi de biraz boladı. X'nin 3 derecesi, A'nın 4 derecesi. Екінші шақшада да 4. X'nin minus 2 derecesini бөлшектің алдына шығарса, қарама қарсы. Минус 2 болса, плюс 2 ауышады. X'nin 2 derecesi. Және 3 болса, минус A'nın 3 derecesi de біраз болады. 3 дәрежеге шығарамыз. Минус 2 дәреже. Дәрежені дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіштер көбейтеді. Минус 4 дегенше көбейтсек 2-нің 8 дәрежесі. X минус 3-ті минус 2 көбейтсек 6 минус минус плюс болады. А-ның 4-ті минус 2 көбейтсек минус 8 болады. Келесі 4-тің минус 3 дәрежесі 2 2-нің 3 көбейтсек минус 6 дәрежесі. А-ның минус 3-ті минус 3 көбейтсек А-ның 9 дәрежесі. Және бірінші бірінші коэффициенттерін өзара көбейтейік. Және 4-тің минус 3 дәрежесін 2-нің 2 дәрежесі деп жазсақ болады. 4-ті және 2-нің 2 дәрежесін минус 3 дәрежеге шығарсақ минус 6 дәреже болады. Сонда бізде 2-нің 8 дәрежесі көбейтілген 2-нің минус 6 дәрежесі. 4 минус 3 дәрежесінің орнына 2 минус 6 дәрежесін қойдық. Осы коэффициенттерін өзара көбейтсек болады. Негіздер бір дәрежелерді өзара көбейтсек болады. Көбейтудің орнықтылық терімдік қасиеттерін пайдаланып. X-тің 6 дәрежесі көбейту X-тің минус 6 дәрежесі. Келесі А-ның 8 дәрежесі минус 8 және А-ның 9 дәрежесі. Мұнда негіздер бірдей, дәрежелер қосылады. 8-ге минус 6-ны қосса 2-нің 2 дәрежесі болады. Және 6-ға 6-ны қосса X-тің 0 дәрежесі болады. 2-ге модульдар тең. Таңбалар қарама қарсы қосылғанда 0-ға тең болады. Және А-ның минус 8-ге 9 қоссақ 1-ге тең болады. Сонымен 2-нің 2 дәрежесі дегеніміз 4 бізде. X-тің 0 дәрежесі 1-ге тең. Санды 1-ге бөлсек саны 3 шығады деген жазбай қойсақ. А-ның 1 дәрежесі деген сөз А-ның өзін жазамыз. Қалған 5-6 септі дәл осылай шығарсақ болады.
Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.